Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Індет жұқтырғандар санының күрт өсуіне байланысты Елорда, Ақмола және Қостанай қызыл аймаққа өтті. Алматы қаласы, Атырау, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан және Павлодар облыстары сары аймақ тізімінде. Қалған өңірлерде қауіптілік деңгейі төмендеп жасыл аймаққа орналасты. Елордада карантин талаптары қайта күшейгенін айта кетейік. Осыған орай демалыста ойын-сауық мекемелері жұмысын тоқтатады, қоғамдық көлікте қатынамайды. Үндістанда жаппа екпе егу науқаны басталды. Жергілікті билік қолданысқа екі препаратты енгізген. Оның бірі Covaxin, екіншісі Covashield атты үнді препараттары. Жоспар бойынша наурыз айына қарай аймақта 12 мың екпе егу орталығы ашылады. Вакцинация шарасының бірінші кезеңіне 30 миллион адам тартылады. Олардың арасында медицина қызметкерлері мен полиция өкілдері бар. Ауқымды шараның бірінші күні 300 мың адамға екпе егіледі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы үнді билігін жаппа екпе егу шарасын барынша жылдамдатуға шақырды. 1 миллиард 300 миллион тұрғыны бар Үндістан әлем елдері арасында коронавируске шалдыққан науқастар саны бойынша ақштан кейін екінші орында тұр. Ақшта пандемия басталғалы коронавирус індетін жұқтырғандардың саны 23,5 миллионға жетті. Оның 39 мыңнан астамы кеселден көз жұмды. Орта есеппен алғанда тәулігіне 3 мыңға жуық адам қауіпті инфекциядан көз жұмады. Мамандар алдағы 6 күнде тағы 14 мыңнан астам америкалық тұрғын өмірмен қоштасады деп отыр. Джо Байден ел тұрғындарын маска тағу режимінен бас тартпай қауіпсіз арақашықты сақтап, халық көп жиналатын орындарға бармауға шақырады. Конгресстің төрт мүшесі коронавирус жұқтырыпты. Сондықтан бетперде мен отыруды талап етем. Бұл өте маңызды. Өздеріңіз үшін ғана емес, отбасының, туыс-туғандарыңыздың қамын ойлаңыздар. Жеке бас гигиенасына мән беріп, әлеуметтік арақашықтықты сақтаған абзал. Бұдан былай барлық аймақтарда маска тағу режимі міндеттеледі. Әр өңір жеке-жеке есеп беретін болады. Инаугурация кезінде де алдыңғы 100 күнде халық бетперде тағуы тиіс. Джо Байден елде екпе егу шарасын күшейту үшін қазынадан қаржы бөлуді жоспарлап отыр. Ал жуырда жаппай вакциналау орталығы ретінде Лос-Анджелестегі әйгілі Доджер стадионы ашылды. Жоспар бойынша алдағы аптада бұл орталықта күніне 12 мыңнан астам адам вакцина қабылдайды. Америка Құрама Штаттары жаңа сайланған президенті Джо Байденнің инаугурация рәсіміне қамданып жатыр. Штат басшылары ірі шаһарларға әскери жасақтар тартып төтенше жағдай жариялады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша билік Вашингтондағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін аймаққа ұлттық ұланның 25 мың сарбазын алдыртқан. Әзірге оның 7 мыңға жуығы келді. Джо Байденнің инаугурациясы 20 қаңтарда Капитолий ғимаратында өтеді. Қазіргі президент Дональд Трамп шараға қатыспайтынын айтып, 20 күні Вашингтоннан кететінін хабарлады. Бәрі де жақсы болады. Инаугурация ойдағыдай болады деп ойлаймын. Салтанатты шараның осылай өтетіні өкінішті. Әдетте инаугурацияның мыңдаған адам тамашалай алатын. Енді өткен аптада болған бүліктен кейін бұл мүмкіндіктен айырылып отырмыз. Палестина президенті Махмуд Аббас соңғы 15 жылда алғаш рет жалпыға ортақ сайлау өткізу туралы шешім қабылдады. Қаулыға сәйкес заң шығару жиналысындағы сайлау биыл 22 мамыр күні ұйымдастырылады. Ал президенттік сайлау шілденің 31-і өтеді. Саяси дода Йордан өзенінің батыс жағалауы мен Газа секторында да ұйымдастырылады. Палестинада соңғы рет сайлау 2006 жылы өткен еді. Ол кезде Хамас қозғалысы жеңіске жеткен. Елдің қазіргі басшысы 2005 жылы сайланды. Индонезиядағы жер сілкінісінен мерт болғандар саны 46-ға жетті. Жергілікті билік марқұмдардың қатары тағы артуы мүмкін деп отыр. Апаттан 820 адам түрлі жарақат алған, олардың 200-ден астамы ауруханаларда ем қабылдап жатыр. Қауіпті аймақтарда құтқару іздестіру жұмыстары жалғасты. Мамандар қайтыс болғандарды үйінділер астынан шығаруда. Өткен түнде Индонезияның Сулавеси аралында 6,2 балдық жер сілкінісі болған еді. Зілзала ошағы осы аралдың Мамуджу қаласынан 36 шақырымда жерде тіркелген. Алғашқы сілкіністен кейін ондаған дүмпу қайталанған. Табиғат апатынан 300-ден астам үй мен өзге де ғимарат бүлінген. Кей жерде лай көшкіні жүрді. Шамамен 15 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді.
Апаттан менің үшінші олым мерт болды. Ол осы маңдағы ауруханада жұмыс істейтін. Зілзала басталғанда ғимараттың бірінші қабатында болды. Жер сілкінісі күтпеген жерде басталды. Сыртқа шығып үлгермеген. Үйінділер астында қалып қойды. Бразилияның Рио-де-Жанейро қаласындағы ғимараттардың бірінде өрт шықты. Тілсіз жау 450 тұрғынды баспанасынан айырды. Өрттен ондаған тұрғын үйдің күл талқаны шықты. Баспанасыз қалғандар уақытша жерге эвакуацияланды. Әзірге оқиғадан жарақат алғандар мен мерт болғандар жайлы ақпарат түскен жоқ. Өрттің шығуына не себеп болғаны белгісіз. Челидің Вальпарайсо елді мекенінде де орман өрт өршіп тұр. Табиғат апатынан 25 мыңға жуық тұрғын эвакуацияланды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша өрттен 10-нан астам тұрғын үй күлге айналды. Апаттан жарақат алғандар мен адам шығыны жайлы ақпарат түскен жоқ. Тілсіз жауды ауыздықтау үшін жүздеген өрт сөндіруші мен арнайы техника жұмылдырылды. Мамандар қызыл жалын шамамен 400 гектар орманды жерді тып-типыл етті. Ал алдын ала болжам бойынша өрт қасақана ұйымдастырылған. Тергеу ісі басталды. Талдықорған қаласында өрттен зардап шеккен балалар жансақтау бөлімінен травматология бөліміне ауыстырылды. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз хатшысы хабарлады. Ләйлім Әубәкірованың сөзінше, қос бүлдіршіннің жағдайын дәрігерлер орташа ауыр санатқа жатқызып отыр. 14-ші қаңтарда Алматы облыстық төтенше жағдай департаментіне көп қабатты пәтерлердің бірінде өрт шыққаны жөнінде хабарлама келіп түскен. Оқиға орнына жеткен құтқарушылар 4 адамды ажалдан арашалап қалды. Қазіргі уақытта балалардың жағдайы орташа ауырлықта деп бағаланып отыр. Бүгінгі күні олар аурухананың жансақтау бөлімінен травматология бөліміне ауыстырылды. Ал өзге зардап шеккен екі адамды дәрігерлер амбулаториялық ем қабылдауға жіберді. Еліміздегі үш ауысымды мектептердің көбі Алматы облысында. Өңірде оқушы саны жыл сайын 20 мың артады. Облыстағы емдеу мекемелерінің тең жартысына жуығы да жөндеуді қажет етеді. Әлеумет үшін маңызды проблемаларды шешу үшін аймақтың 5 жылдық даму жоспары әзірленді. Бағдарлама көпшіліктен түскен өтініштер мен шағымдар негізінде дайындалған. Жаңадан сайланған мәслихат депутаттары жұмысына кірісті. Олар алғашқы күннің өзінде өңірдің даму жоспарын бір ауыздан мақұлдап бекітіп тастады. Уникальная программа создана. Почему? Бұл ерекше бағдарлама. Олай дейтін себебім, біріншіден жоба халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында тұрғындармен кездесу нәтижесінде дайындалған. Онда атқарылатын нақты жұмыстар мен индикаторлар көрсетілген. Өңірдің 5 жылдық даму жоспары халықтың әл-ауқатын, тұрмыс тіршілігін жақсартады деп ойлаймын. Маңызды құжатта әлеуметтік салаға басымдық берілген, әсіресе оқушыларды үш ауысымда оқытатын мектептер санын азайту көзделіп отыр. Бүгінгі күнде 49 үш ауысымды мектептер саны анықталып отыр. Соған сәйкес алдағы 5 жылда 86 мектеп салу жоспарланып отыр. Негізінен дерлік үш ауысымды мектептердің орналасқан жері ол жаңа оңтүстік өңір, біздің Алматы қаласының маңында орналасқан аудандарда. Барлық салынатын құрылыс объектілері осы аудандарда жүргізілетін болады. Өңірдегі тағы бір өзекті мәселе денсаулық сақтау саласына қатысты. Облыстағы емдеу мекемелеріне реаниматолог, неонатолог, педиатр, акушер-гинеколог сынды дәрігерлер қажет. Одан бөлек медицина нысандарының 56% ескірген. 2025 жылға қарай тозығы жеткен ғимараттардың тең жартысына жуығы жаңартылмақ. Жоспар бойынша 124 медициналық ұйымдар салынады. Оның ішінде поликлиникалар, врачебно-амбулаториялық медицинский пункттар бар. Бізде қазір 120 дәрігер резидент акимат қолдаумен оқуатыр. Оның ішінде реаниматологтар, педиатрлар, неонатологтар бар. Биыл жылда уже 3 жылдық резидентураны бітіреді и бізге Алматы облысына медицина ұйымдарына келеді. Қазір біздің жалпы өңірлік өніміміз бүгінгі күнге 3 триллионнан асса, жыл сайын 4% өсіммен 5 триллионға жетеміз деп отырмыз. Өнеркәсіп өндірісі негізгі саласы қайта өңдеу. Қайта өңдеу бойынша бізде 600 миллиардтан астам инвестиция салынып, 4,5 мың жаңа жұмыс орны құрылатын, жобалар іске асырылатын болады. Ендігі 5 жылда қоғамдағы қауіпсіздік мәселесіне жіті көңіл бөлінеді. Облыстағы 400-ден астам елді мекеннің инфрақұрылымы жақсарып, 4000 шақырымнан аса жол жөнделмек. Ал өңірдегі ауыз су, бүлдіршіндерді балабақшамен қамту мәселесі толықтай шешімін табады. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан.
Қызылордада тендерге жергілікті кәсіпкерлер ғана қатысалады. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша құны 10 миллиард теңгенің 64 жобасы арнайы тәртіппен тек Сыр елінің бизнес құрылымдарына берілген. Өзге облыстың мердігерлері конкурсқа жіберілмеген соң аймақта қаржы айналымы ұлғайған. Бұл экономикалық көрсеткіштерге оң септігін тигізгені байқалады. Сонымен қатар ішкі нарықты отандық өніммен қамтуға жергілікті кәсіпорындар тартылып жатыр. Жылына 30 000 тонна асфальт шығарып келген кәсіпорын былтыр қуаттылығын 2 есеге арттырды. Өткені сұраныс арта түскен, тапсырыс көбейген соң 100 адам еңбек ететін зауытқа қосымша 80 жұмысшы алынды. Битумды Ақтөбеден қиыршық тас пен қоспаларды іргедегі Қаратаудан тасымалдайтын өндіріс ошағы аймақтың барлық ауданын асфальтпен қамтамасыз етіп отыр. Республикалық ұлттық активтер лабораториясы іске қосылып жұмыс жасаған асфальт құрамын бәрін тексеріп, сол зертханадан өтіп жарамсыз екенін анықтап, жарамды асфальттар өндіріп, сөйтіп төсеп келеміз. Украинадан шыққан завод, сосын техникалар, ресейлік, германский техникалар бар. Карантинге байланысты шектеулерге сәйкес мұнай компаниялары да отандық өнімді көбірек тұтынатын болған. Былайғы уақытта кеңсе тұрмыстық жиһаздарды аттай қалып, шетелден алдыратын қаралтын өндірушілер жергілікті цехтардың өнімін пайдалануға көшкен. Есік терезені ауыстыруды да сырбойлық ағаш өңдеу шеберханасының жұмысшыларына сеніп тапсырды. Одан бөлек әлеуметтік нысандардың құрылысына да осында жасалған материалды қолданған. Қызылорданың өнімдерінен клей деген зат келеді. Енді өзімізде Сыр елінде ағаш жоқ, өзіңіз білесіз, мына Қостанай, Өскемен ағашының отаны сол жаққа, енді өзіңіз білесіз, сол жақтан келеді көбінесе. Корпусына мебель шығарамыз, кухонный жиһаз, прихожка дейді, офисный мебельдер, есік терезе, лестница шығарамыз. В общем, ағашқа тиесілі зат бұйымдарын қай қайсын болса да өзіміз шығарамыз. Өткен жылы облыс орталығында мемлекеттік бағдарламалар аясында 33 спорттық алаң, 70 аялдама, 68 көшеге тротуар салынды. Сондай-ақ қаланы абаттандыру жобаларына қатысқан 6000-дай қызылордалық жұмыспен қамтылды. Еңбек бағдарлама аясында 1200 адам 600 миллионға жоқ 200 айлық есеп көрсеткіш шеңберінде қайтарымсыз грант алуға мүмкіндіктер берді. Яғни олар жаңадан ашылып жатқан бизнестер. Ал істеп жатқан бизнестерін ұлғайту мақсатында бизнесті қолдау жол картасы аясында 6 миллиардқа 130 жоба жүзеге асырылып, сонымен қатар қарапайым заттар экономикасы бағдарлама аясында, яғни 6% жеңілдетілген несие арқасында 35 жоба жүзеге асырылды. Мемлекеттік сатып алудағы арнайы тәртіппен белгіленген ережеге сәйкес облыс қала әкімдігі жариялаған тендерлерге тек қана Қызылорданың кәсіпкерлерін қатыстыру тәсілі биыл да жалғасын табады. Сонымен қатар сыр бойлықтардың жаңа бизнес идеяларын қолдау тетіктері көбейе түспек. Жыл басынан бері қайтарымсыз грант алып өз ісін бастауға 660 адам өтініш беріп үлгеріпті. Қамбар Бекенов, Қанат Теңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, Хабар 24. Оңтүстік Корея азаматы Қазақ Корей сөздігін шығару үшін ниеттес адамдар іздейді. Бұл туралы Чо Йон Сонның өзі Қазақ халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінің студенттерімен онлайн кездесуінде айтты. Йон Сонның Нұрай деген қазақша есімі бар. 2 жыл бұрын бой жеткен Ханкук шет тілдер университетіндегі қазақ бөлімін бітірген. Содан бері ол осы университетте жұмыс істейді. Оқу барысында Чо Йон қазақ тіліндегі кітап таппай қиналған. Сондықтан ол абай тілін үйренуге ниет танытқандарға көмектесуді көздейді. Өмірдегі сөйлем ғой, сондықтан сондай жиналған сөйлемдер жиналған кітап болса, өте тез үйренуге болады деп ойлаған. Және одан да қалай мамандық бойынша сөздік ресми тілінде екі тіл қазақша мен корейше сөздік болса, білім алуға өте жақсы болар деп ойлаймын. Корейше жақсы білетін, бірге ынтымақтасуға болатын студенттер және профессорлар көп керек. Парадтары нақты болу керек, және қазақ тілі болғандықтан сол байланысты жақсы тексеруге болатын адамдар көп болса жақсы болар деп ойлаймын. Айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше сау болыңыздар.